облысы жылу беру маусымына 95% дайын. Бұл туралы Атырау облысы энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасы басшысының міндетін атқарушы мәлімдеді. Данияр Мұқышевтың сөзінше, өңірде 13 шақырым жылу және 647 шақырым электр желілеріне толықтай жөндеу жұмыстары жүргізілді. Атырау Жылу Электр Орталығы мекемесі тарапынан нөмірі 2-ші, 11-ші жылу агрегаттарына күрделі жөндеу жұмысы жүргізілді. Қазір нөмірі 9-ші жылу агрегаты жөнделуде. Алдағы уақытта нөмірі 5-ші жылу агрегаты да жаңартылмақ. Барлық тұрғын үй 15-ші қазанға дейін жылу беру маусымына толықтай дайындалып, сол күннен бастап жылумен қамтамасыз етіледі. Қазір 2 білім ордасы және 7 денсаулық сақтау нысанында күрделі жөндеу жұмыстары жүруде, ал қалған нысан жылыту маусымына толықтай дайын. Айта кетейік, жылу беру маусымына жергілікті бюджет есебінен 1,2 миллиард теңге, кәсіпорындардың өз қаражаты есебінен 2 миллиард теңге бөлінген.